Нұротан партиясының кадрлық резервіне іріктеу басталды. Жоба әзірге тек пилоттық режимде Мұнайлы ауданында ғана іске асырылмақ. Сәтті шықса, басқа да аудандарда орындалады. Іріктеуге Мұнайлы ауданында тұратын 20 жасқа толған Қазақстан Республикасының азаматтары қатыса алады. Жаста шектеу жоқ, қатарға тек партия мүшелері ғана емес. Сондай-ақ Нұротан партиясына өткісі келетін кез келген азамат қабылданады. Басты мақсат – халық пен партия мүддесін қорғай алатын жаңаша көзқарасты азаматтарды тарту. Өтінім 28 қазан мен 4 қараша аралығында жазбаша және онлайн түрінде қабылданады. Бұл қоғамдық пікір көшбасшыларының жаңа үлгі. Олар халық арасынан шыққан және біздің азаматтардың проблемаларын жақсы білетін тұлғалар. Егер сіз Мұнайлы ауданының болашағы үшін алаңдасаңыз, өзіңіздің қолыңыздан келгенше, мейлінше жақсылық жасауға мүдделі болсаңыз, баршаңызды алда өтетін іріктеуге белсенді қатысуға шақырамыз.